Тиктокты жарып жатқан паралар. Кет, қараймыз. Бірге құшақтасаңдар болады сияқты, иә? Ұстама, ұстама. Что-то опасный чебурашка. Қазір менің тапсырмамды орындасаңыздар, Мирас Жүнісовтың концертіне билет береміз. Қолымнан ұста. Ұшам десең алысқа. О. Қандай тапсырма? Бай. Ақша бересіңдер ма, не? Давайте таңдаймыз: 1000 теңге немесе тапсырма. Неге 10 000 емес? Тапсырма, Жарайды, точно. тапсырма давай. Шайқап жіберейін. Дұрысын таңдап алыңыз, а то қиын болуы мүмкін. Мектеп кезіндегі сұрақтар. Бірінші дүниежүзілік соғыс қай жылдары болды? Кім жауап береді бұл сұраққа? 1941, 1900. Ей, екі қол, екі қол. А, бір мың Әдейі тоғыз бүйтіп тұрып бір мың. Сен білесің ба? Айт, сен білесің. Сен айта бер. 1930, 30, 1900, как қарабет, яғни 900 ғой, 1000. Иә. Е, адамға да, Аллаға да пайдасы жоқ, әтең. Жездемнен сұрайыншы, пожалуйста. Жездемнен Микрофонмен бар. сұрайыншы. Давайте сұрайық. Давайте. Есентай, бір сұрақ, пожалуйста. Бірінші дүниежүзілік соғыс қашан болды? Бірінші дүниежүзілік соғыс 1914-18. Дұрыс па? Дұрыс саналады, бірақ тапсырманы орындаған сіз. Аха. А, бірақ Озат әлі барып жатқан жоқ концертке, бір Давайте адам ғана тағы. орындады. Бауырым, Каспиін кетші. 7 қыркүйек Мирас Жүнісовтің концертіне Озат бара ма екен? Барам, барам обязательно. Абай Құнанбайұлының анасының аты? Зере. А, жоқ, күт, күт. Зере әжесінің. Зере Ұлжан, Ұлжан. Молодец, бірге Бардық баратын қой. болдыңдар, иә. Тиктокты жарып жатқан жұпқа билет, Мирас Жүнісов концерті. Тапсырмамды 100% орындады, сондықтан концертте күтеміз, болды. Все, қолымнан ұста. Ұшам десе алысқа, сезім зымы. Білмейсің ба? Кетші.